Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз бізім замандасларымыз деп аталған радио беруімізді. Политикалық ғылымдарының докторы, социологиялық ғылымдарының кандидаты, ямағатшылық политикалық әрекетші, Россия Федерациясының қауіпсіздік советінің академиясының академигі біздің белгілі әдеміміз Абуталип Алиевич өзі бізге қонаққа келген. Мен ойланаман депутатлар біз алдын үшеуі ерінде енетлі осын Бориса Гегельдиев, Сеперви Бестов үшеуі үш депутат болып, бір-бірімізді аңлап, тілеп, Ноғай затын сөйлесек болсақ, бірге кеңесіп, міне шығарып, барып Иванов язык Игорь Владимирович ода ерінде енетлі осын. Соманда кеңесіп, Хуби Владимир Исламович бар, тамадасы болып республиканын. Соманда кеңесіп, олар даже мен сізге айтайым, ну, неге етесіз үйтіп, мүлетлерді конституция кіргізбек, мировой практикада онды үйзат жоқ деп, бізге теріс көрділер. Москвада да намазлар озады. Біз о заманда жиылып, айттық, біз Ноғайлар республика басын ішінде, несі, основаниясында біз мүлет өзегінде болмасақ, біз матымыз бір ерде де айтылмайды, бір регионда да йоқ. Мұнда яшайлар Ноғайларды. Біз айттырдық конституциямыз, что біз былайда беріктік өзіміздің яшауымызды. Мен Хулубинов Владимир Исламович, енді бір айтайым, ерінде енетлі осын, біраз ерістік. Сізің деймен Карачаева Черкесия деп атыласыз регион. Черкешлердің дөмейділер, Карашайдарлар дөмейдеді. Абазалар, біз қайырдеміз, зат атымыз йоқты біздің. Бізде де Ноғай, Ногайская, Черкесская, Ногайская, Карачайская республика, а толсачит бомбаса. Без дэнда мысык. А о заманда давай дэн Донбайский республикетик, Кавказский республикетик, Млетный республикасы, именно Сордын республикасы деп, браз келспейді. Демократично арутуйды. Бара-бара бума олек. Менде разы туман. Бір Ноғайдын, бір Абазадын, бір Шеркештін, бір Қарқарашайдын республикасы деп ататырма. Басқа мүлетлерді тұраттанда. Орды құтуым о заманда. Омызы біраз бір-бірімізді кем көріміз. Сол кем көрмек үшін, біне алдын сөйледі біне штаты дейділер, регион дейділер, не дейділер. О заманда бөлек басқа ару ярасы қатларда таппаға. Міне бізге мен ойланамандан Байская республика, Архийская, қайым, Зеленчукская, бір зат. Сөйтіп аталса республика. Енді бөлек бұмай қаймасын, не десең бара-бара, біздің ақылымыз си, берген ақылымыз көп бөлек. Мен кем мен деп. Депутат болып, ішлен заманым менім ең сыйлы заманым деп санаймын. И со заманда ең қиыны заманым. Ел сайында отчет етіп таным, зат еттік, қайтып еттік. Сөйліп санап басасам, оны заман көгілек, водопровод болсын, газификация болсын, орамлар болсын, ана дом культуралар болсын, нелер ор біздің немізден кеткен яшағымызда, соны ашалысқан заманларымыз. Қиыны тәтлі заманым деп санаймын. Абуталип Алиевич, а әлбетте сіз үкіметлік службасымен бірге, біргесіне бардырғасыз ілімілік іздеулерді де, бардырғасыз өзіңіздің әлімілік жолыңызды да. Ем солардың тамамы болып, міне былай да сөйлеп бізде ятырлар кітаплар, ойың басына сіз социологиялық ілімлердің кандидаты деген атты яқладыңыз. Әлбетте сіздің өзіңіз құлық өтеді аңзатыңыз, білеті аңзатыңыз, социологиямен сықарлеген затыңыз. Онан соң политикалық ілімлердің докторы деген сыйлы атқа да сол атты да яқладыңыз. Олардың тамамы болып, мен айтып өзім, кітаплар шыққанлар, сол кітаплардың бірісі, мен білемін, әлі тыс қырларда да шыққан, ол Германияда, міне сол сіздің Керу Кавказда, әлігі заманда этнополитикалық әлдер, этнополитикалық процесслер деген кітабыңыз, сізді монографияңыз шыққан Берлинде. Қайтып болғанда ұзатсыз, оның артынан біраз ашқыласаңыз екен. Сау бол, айтқан сұрауыңа. Мен өзімді білген жоқпын ол Германияда шыққан. Мен защищаться етіп докторский деткеннен соң Ставропольда совет, ученый совет, соны интернетке шығарғандар. Соны бір заманда маға Германиядан қағыт келді. Сіздің монографияңызды яратқамыз, бөлек болса біз оны Германияда шығарайық. Бізім ағымыз бен, бізім өзіміздің неміз бен, сенден де бір затты керек ту, саға даже гонорар береміз, соны бөлек болса сенін шығарайық. Соны мен кеңестім мында, мен айтамын, сөйтіп келетінім қағыт елі, құры маға кегенім. Ну, анда ученый издательство деп бар. Аты бір немес аты бар. Сол издательство еткенлер адамдерге, бар адамдерге керекле адамды, материалын керек болса, соны етеділер. Тем болу, о заманларда бізде межнациональный отношения деп,
бетперетан едлер. А мен мында язбай, ман кору орсларға, ноғойлыға, қарашайға атқан. Мен российский межнациональный отношения де ашқаман курсты көмен. Национальный политикадын қишығында айтқаман, турасында айтқаман, дит болса аруэді де айтқаман. Со затлар, со немецкий научный издательство ярады да, сонан тледілер біз оны международный, национальный, международная национальная политика, библиотека, Берлинге, соны салсақ, со материал зекіндейлер де бар, енді сонда салсақ аруэді деп. Неше біргері яздық, дитветикпе де бір елдіғадыр переписываться еттік. Орын форматыма, мен форматы, мен білгенім. Бірер сорауларыма ярамады орын. Бірер сорауына нәдей ответ бір. Бірер ліне айттым, біз ондай адемлер тұмыз, бізім нұқайт менталитетіміз бір басқа кавказский, сізікі европейский. А сөздер бізге келіспейді деп. Ошым сүйті-сүйті сау осында шығарылар. Бізге де экземплярлар берділер. Қағыт благодарность алдым сау олыңызды байтқанына. Абутали Палевич, мне сіз әлімілік әрекетіңізден басқа, өкіметлік службадан басқа, соңыз заманларда сіз университетті де өзіңіздің дәрістеріңізді бересіз, соның ақынан оқытушылық әрекетіңіз ақынан хабарласқым келеді. Неше бір еллар артта этническая политика деген дәрісті біздің вузларда, орта оқу мектептерде кіргізіспеге деген ойды сіз бірінші болып еткес, неге десеңіз, біздің Қараша Шеркеш Республикасын сіз бірінші болып политикалық ғылымдардың доктор деген атты да яқылағасыз. Сол сұрауға бет беретініңіздің манеси икон. Біздің Қараша Шеркеш Республикасы Керу Кавказдың санында көп мүлетлі регионлардың бірісі, әлбетте мұнда этносларға, этникалық политикаға икон есетілмеге де керек. Сол сұрауды язға сұхатлар ергес мен білемен Россия Федерациясының мүлет политикасының стратегиясын өріндіруге де министерстваларға да, білімлендіру министерстваға да, президенттің администрациясында қалай елқыларды, қалай қарадылар сол ойыңызға. Вообще межнациональные отношения миллетлердің арасында яшау сөйлеу мировой практикада саналады бірінші деп. Міне естеп қараңыз, экономика деп айтпадым, политика деп айтпадым, просто психология деп айтпаймын, қайдан математика, история, орда ару предметлер. Но бірінші ол миллет арасында яшау қайтып деп қаралады. Неге десең, сенің бар затыңда бар бол, экономически бекару яшайсың. Но мүлеттін яшауын келістір алмасаң, экономиканың оқырақ. Адемнің мүлет ішінде, мұнда тұсында язылмайды, науын оғайман, қарашайман деп. Мүлетті сыйламаса, сен өзіңің даже барлығыңды да кеміштіп, баряқсын мүлеттіңің зашешет етпе, мүлетке демеу бұма. Соң үшін бастып мүлеттің атнашасын қарамары. Біз Россияда айтылмаймыз тысқыралда. Российская Федерация давай там. Хайка да мен Россия да не сюзда итлада, а документ посо Российская Федерация. Поэтому Российская Федерация жила да и кюз ермадан артак млетпен. Сорден отношения лары аз без без. Где-то 20% половорм с кутурусу. Анагана баска млетлер. Но 20% те азду не десин. Карстраман, Косландраман. Пайм, инлага темен. Мен Кавказ не зузатта. Кавказ умеру я шонда соқспангелетер. Исторический культуру біз волноваться етіп, бір-бірімізді аңламай, бір-бірімізді қырылып, то Россия мен неталмаймыз, то Арау мен неталмаймыз. Озатты бізден ақырын-ақырын Аллаға шүкір ару болатыр. Но воинствующий духымызды біз азақ етпей керек біз. Мен сүйімін айтпа, ақыл адам кеңеседі, сөйлеседі. Біраз дұрыс адам, яман адам, дұрыс болмаған адам, төбелесе дұрыссады, соғысады. Давай көрсетіңіз бізді европейский культурамыз бар. Адамрегіміз бар. Қылықсыз басу көтірісті қылықсыз болмайтан. Мүлеттің ішінде яманлар да бар. Яшауда көп тамыр бар. Бір тамырман яшап болмайды. Міне ағында қарасында палитра цветін айдап айтылады. Көтірі салғай шешекейлерінде біз тамырдан табамыз. Адам де сондай, терек де сондай, шешекей де сондай. Тамырыңды ізлеп тарап, асықпай елеп тап-тап етпейсен, сонда ару терек болады, ару шешкей болады, ару яшау болады. Яшау бір-бір боршылту. Мен білеште со яшауды, орыстар айтады қайтып, везет ему деп. Мен айтамын, везет тому, кто сам везет. Сен көктің қарап тұрсаң, сай яшау бір затты берек тұр. Құранда да язылған, Аллах болушысын, Бог в помощь дейді. Я Алла болушы десең, көңілің көтеріп етесін. Я Алла болса екен деп, көңіліңді өзің етесін деп. Мен сөйлеу исламға дінге бет бергенім абе керайды.
молодежь, потому что өздері аңлағанлар. Я Алла Куранда да, басқа Библияда да, Талмудта да, Христоматияда да, деді күтірісінде де, айтпайды біру, соғыс, нетір, қайым, жаманлық ет, қайым, арақышан ауын ет, науын ет, ондай зат, жоқ, бұл пәлерекет еді молодежымызға, ару. Но соны кишка кетпей керек ту. Тура, мен сорам келеттағаны, арбір адемде де яшауының бір уақытында, қадеда бір кесегінде, бөтінде мереке заманда, артқа қарап, еткен затына белгі беріп, өзіне қадеда бір ой тоқтасылар аладылар. Мене бүнгі күнде сіз өзіңізді насыплемен деп санама боласы, насыпле адемден сіздің ойыңызша қаде адем екен о? Насыптен аңлам арбір адемге де басқаша, арбір адемді насыпты өзінше аңлайды, сізге насыптен зат тұл. Ару сорау, насыптен мен білішсе, о бір заттан болмайсың. О көп заттан қосатан зат насыпляды. Насыпляды айтаман енді бір денсаулығы болсын. Денсаулығы болынан соң оқу болсын, айелі берік болсын, татымлы яшасын айелі. Ана соң мәне взаима уважение дені бір-бірін сыйлап білсін, аңлап білсін. Мен білемен деген адамнан қорқпа керек. Не десең, білген адам мен білемен деп айтады. Ол біраз сабыр болады. Яшаудың ең тәтті заты, мен ойланамын, насыпты заты, қолыңда ару етіп, сүйген құлығыңды ару етіп. Заманды қарамай, заман кетті, үйге кетпей керек, заман кетті, кетті деп. Құлығыңа бет беріп, құлығыңда қармақлап тұрсаң, құлығыңа разы бол. Аңсың кетек болсаң да, үйге барсаң, үйді де сені. Яным көзім келдің, нәруда алтыным, күнім, яшауым, қайым, қояным, итінеем деп, сағынып, үйіңе келсе сенде сағынсалар, сенде сүйсілер үйге көніңді. Сой, құлық етпей керек, денсаулық болмай керек, үйіңде нәсіпті болып жасамай керек. А енді бір қайтарып айтайын, байлық деген бірінші орында тұрмайды. Байлық о қолдың кірі. О керек сөйлеу. Онсыз да болмайды. Но мен байман деп портсыған адам болмаса екен деп ойланамын. Сау болыңыз, қызықлы хабарласуыңыз үшін, бек разымыз бұл бізге келгеніңізге, студиямызға, ойларыңыздан бөліскеніңізге. Бұл бізде қонақта политикалық ілімдердің докторы, социологиялық ілімдердің кандидаты, белгілі ямағатшылық политикалық әрекетші профессор Абуталип Алиевич Санглибаев. Yeah.
бали елдаслар, сонымам бізім бұлымға беруіміз соңына келді. Яқшылықтан қалыңыз.